Құрметті кентаулықтар, мені бір жылын шамасындай болды өмірінде бұндай коронавирус дейтін инфекция, бұның бұлайша қазақша айтқанда тұмау болған емес. Кезінде қыста болып, бір аптада жазылып кететін тұғымыз. Мынандай инфекция бүкіл дүние жүзін қаптады қазір. Сол себептен, құрметті жерлестер, сіздерге айтарым, бұдан ең бір амалы әркім өз денсаулығына қарап мына бетпердені еш уақытта тастамау керек. Көшеге шықсаңыздар да үйде бала шағаға қоңсыларыңа айтыңыздар. Алып барған ол індет мынау біздің Кентау қаласында жоқ дейді. Ол сырттан келетін қанша адам бар қазір. Біз дүниежүзімен хабарласамыз, араласамыз, қонақтар келеді. Бірінен болмаса бірінен жұқса ол өкпені қаңдар. Бұл індеттің ең жамандығы бұрынғы грипп емес, бұл індет мына өкпені жейді бірінші. Адам өкпемен демалады. Өкпені жегеннен кейін тыныс тарылады, содан Кентаудың өзінде қанша адам кетіп қалды, марқұмдар. Барлықтарыңыз жатқан жері жарқы болсын, Құдайдан иманды болсын. Өзімізге байланысты. Енді соған әр мемлекет, дүниежүзі мемлекеттер бәрі жабылып, соған қарсы инъекция тапты, вакцина. Соны лажы болса салдырыңыздар. Оны қазір 65-ке шейін барлығы салдыруға міндетті, заң сондай, Қазақстан заңы бойынша. 65-тен кейін, әгер қатты ауырып, өкпе тынықпай, демаламай қалса, онда интубационный наркоз беріп, аппаратқа жатқызады. Құдай соған жеткізбесін.